6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Yalmen büyükке samga Kopiyan aşık Bar alemge Питер Пен. Yalmen büyükke samga Kopiyan aşık Bar alemge Yalmen büyükke samga Kopiyan aşık Bar alemge Ежелгі заманда ештеңе болмаған. Содан соң қиял ғажайып пен сиқыр келді. Содан сағымдар елі пайда болды, бірақ ол аласапыран әлем еді. Сағымдар елінің аңызы. Ол үрейлі Баррум. Кейіннен байырғы сағымдар елінің алғашқы тұрғындары оны тұтқынға алып, бақалшыққа салып, жер түбіне көмген екен. Болжам бойынша бір күні Баррум қайтып келеді. Ол, яғни бақалшықты тапқан адам оны оятып, барлық күшін иеленеді және сағымдар еліне үстемдік етеді. Күш менікі! Соңғы бақалшық, Баррум қайтып келеді. Мүмкіндігің болды, жолыңның болмағанын мойындам. Бері шық! Баррум! Не болып жатыр? Неге бұл істемейді? Ой, Доған, расымен Баррумды оятуға жол береді дедіңдер ме? Әкем бақалшықты күзеттеп сені тапсырды. Жолымда кездескен бірінші адамға бере салмаймын Мұныма ғой. жауап бересің, Пи. Сондықтан кешіріңдер, әзілдеп ойнаған едім. Себебі күнде бұлай қызыққа бата алмаймын. Бірақ нағыз балшық қайда ол? Бұл құпия, саған айта алмайым. Әрине, егер біреу оны байқамай оятып жібермесе. Босқа уақытымызды алдым. Баррум? Жоқ, бұл мүмкін емес. Біреу Баррумды оятты. Абырай, бұл жолы үлкен қателікке бой алдырдым. Енді әке маған қатты ашуланатын болды. Пик, бір амалын жасағаның жөн. Дұрыс, әрине, мен таптым, жасырынам. Бір немесе екі ғасырға жасырынам. Майкл, сен не бүлдірдің? Өзім де нақты білмейм. Баррум! Бақалшық сенде ме? Тілегің маған берілген бұйрық, кішкентай мырза. Бұл әділетсіздік. Бақалшық маған ғана тиесілі. Қане маған бер, арам тамақ не бер. Бақалшықты ұстауға тек кішкентай мырзаның құқығы бар. Кішкентай мырзаңның қандай боларын саған көрсетейін. Тоқта, Питер! Баррум, мына екеуінен құтқара аласың ба? Көздерін бір жола жоя аласың ба? Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Мәссаған, керемет! Көрдіңдер ме? Мен мықтымын. Бірақ олар қайда кетті? Оны біліп қайтеміз. Рас қой, бастысы олардан құтылдық. Тағы не сұрасам болады? Абайла, Майкл, ұлы көсемнің Баррум жайлы айтқанын ұмытпа. Ол қауіпті басқарылмайтын мақұлық. Оның өзі мүлдем қорқынышты емес қой. Өзіңде естідің, ол мені мырза деді. Қалағанымның бәрін жасайды. Ей, Баррум, бізді сағым ағашына апара аласың ба? Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық.
Рожепқа қараңдар, жасаған торттарының ішіндегі ең әдемісі. Лили қуанатын болды. Сауық кешке қарақшылар секілді киінгеніміз дұрыс болады деп ойлаймын. Тағылар секілді киінгеніміз дұрыс деп ойлаймын. Жануарлар секілді. Керемет емес пе? Рас па? Хо-хо! Мәссаған мұны қалай жасадың? Мен баррумның бастығымын. Және білесің бе? Ол айтқанымды бірден орындайды. Жаңа ғана тіпті қармақ қолмен Смитті де жоқ қылып жіберді. Капитан, осындасыз ба? Қап, сонда біз көзге көрінбейміз бе? Әлгі көртішқан біздің көзімізді жой деп өтінгенде, баррум оны тура түсінді. Бірақ мұны пайдаға асыратымызға сенем. Әлгі ақмақтарды табуымыз керек. Абайласаңшы, ақмақ неме? Кешіріңіз, капитан. Егер тілек айтқыларың келсе, менен сыпайы түрде сұрағандарың жөн болады. Енді менсіз бірде-бір тілектерің орындалмайды. Қаншалықты мықты екеніңді көрейік. Баррумнан мені алтынға көміп тастауын сұрашы. Баррум, қолыңнан келе ме? Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Мені шығарыңдар. О, тілек айтарда ойланып дұрыс сөйлеуге тиіспіз. Баррум тілегімізді орындағанда бәрін тура мағынада түсінеді екен. Әзілдемедік, Майкл. Тілек айтуды дереу доғарғаның жөн. Бұл қауіпті ғой. Неге доғарам? Қалағанымның бәрін жасайды, солай ғой. Әрине балақай, түк емес. Баррум, Стрингбинді, Синтияны және балақайды әдемі жануарға айналдыра аласың ба? Біз әлі келіспедік қой. Мырзамның қалауы маған берілген. Қағып алам тортым. Қорықпа дедім. Ұсталмай қалдым. Қап, Лилидің торты. Жарайсың, Майкл. Ғажап іс. Жүр, Сми, көңілді Роджерге ертерек баруымыз керек. Қарақшыларды жинап, әлгі бақалшықты іздеуге шығуымыз керек. Қарақшылар сізді көре алмаса, оларды қалай бағындырмақсыз? Табылған ақыл, Сми, табылған ақыл. Иә, бірақ ауыртты. Баррум тілектеріңді бір мақсатпен ғана орындап жатқанын Питер ескертті ғой. Неге тыңдамайсың? Оны бақылауда ұстай алмайтының айдан анық. Маған бала секілді қарағандарыңнан шаршадым. Шындық былай, сендер жасай алмайтын нәрселерді мен жасай алатынымды қызғанасыңдар. Қолымнан не келетінін көрсетем. Лилидің туған күнін бұрын соңды тойланбағандай сауық кеш етіп өткізем. Баррум, мені сағым тайпасына апар. Майкл, жоқ. Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Қап, тағы бір нәрсені білдірмей тұрып оларға жетіп алуымыз керек. Шаршадым ше. Жасайтынымыз тазалау, сыпыру, қайтадан тазалау. Доғар, капитан сөзіңді естіп қоймасын. Капитанға не айтатынымды білесің бе? Құлағым сенде. Тынышталыңдар, жолдастар. Бұл мен сүйікті капитандарың. Және мен де. Сендердің... Капитан, бұл сіз бе? Бірақ түріңіз бір түрлі ғой. Көрінбейміз. Сондықтан бізді көрулерің үшін бет-берде жабыстырдық. Қараңдар. Қарақшылар, Баррумның бақалшығын таптым. Бірақ оны менен әлгі ақмақ Майкл ұрлап алды. Сол баланы қолға түсірмейінше, сағымдар елін түгел тінтіп шыққандарыңды қалаймын. Енді негізінен сағым тайпасын бақылап жүріп, бүгін көсем қызының туған күні екенін білдік. Бәлкім Питер мен Дарлиндер де баратын шығар. Тамаша, мерекелерінің шырқын бұзамыз. Шайқасқа дайындалыңдар. Қарақшылар, қылыштарыңды алыңдар. Ал сен, Жаро, қосалқы оқ дәрі дайырла. Бізге керек болады.
Қымбатты баррум, өзімді төмендеткендерінен шаршадым. Жоқ, бір қадам шетке, содан кейін бір қадам алға қарай басасың. Қият болсаң жарар ед. Бірақ бұл тым қиын ғой. Оларға көмегіміз қажет секілді. Не ғой, оларды қорқытып алмас үшін өзіңді кішкене жасыра аласың ба? Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Тамаша, кеттік, оларға көмектесейік. Жоқ. Мен ашуландыру үшін әдей жасап тұрмысың? Сәлем, қыздар. Қиындық бар ма? Қиындық болғанда қандай? Біз Лилиге билеп бермекші едік. Бірақ Мира биге икемсіз болып тұр. Себебі сен тез қимылдайсың. Оған қоса, мына биің сәннен қалған. Өзің сәннен қалғансың. Не? Дереу сөзіңді қайтып ал. Сабыр етіңдер. Айтпақшы, мәселелеріңнің шешімін мен білемін. Сен қалай шешпексің? Екеуінің іс-қимылды келісіп, бірге жасағандарыңды қалаймын. Міне солай. Мырзамның қалауы... Наш. Қане, биді жалғастырыңдар. Керемет! Рахмет, Майкл! Үлкен күштің артында үлкен жауапкершілік тұрады. Және Майкл баррумның күшін тиісінше қолдана алмайды. Мүмкін, бірақ ол бақалшықтың кішкентай мырзасы. Болмаса бақалшықты алудың жолын табай. Ол мүмкін емес. Бақалшықты бөгде адам ұстағанда артқа итеріп жіберетін көрдің ғой. Бәлкім, сағымдар елінің кітабынан көрерсің. Сонда шешімі болуы керек. Негізінен, бақалшықты қайтарудың жалғыз жолы оны иесінен ажыратып, бірнеше шақырымға алшақтату керек. Тамаша ғой. Майкл бақалшықты жерге қойғанда, оны бір ұрып байлап, сағым ағашына жасырамыз. Баррумның күші біздікі болады. Есің дұрыс па? Кішкентай інімді ұрғалы тұрған мен жоқ. Не қып тұрсыңдар? Ештеңе. Одан сақ бол, Джон. Майкл сияқты сені де тұзағына түсірмесін. Бұл да қармақ қолдың зұлым жоспарларының бірі, солай ма? Жоқ. Біз мұнда серуендеп келдік. Мына аймақтан дәмді саңырауқұлақтар таптық. Капитанға келсек, енді оны көрмегенімізге біраз уақыт болды, рас айтам. Иә, олармен арпалысып уақытты босқа жоғалтпайық. Олар жаңа ғана бақалшықтың күшін қалай қайтаруды сұрамасам да түсіндіріп берді. Менің жеңіске жететінім сөзсіз. Қане, сабыр ет, қызым. Питер мен балалар келеміз деп сөз берген. Олар ұмытып кеткен бе? Сәлден соң келетініне сенімдімін. Бірақ бұдан бөлек шешуге тиісті маңызды мәселе бар. Мәселе? Қандай мәселе? Олар келмейді ме, солай ма? Тортта бұзылды ма? Мүмкін емес, әке. Абыржыма, қызым. Оны естідің бе? Енді сенің кезегің. Иә, енді қалай болды? Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Иә, баррум, өзіңді көрсетуіңе болады. Сәлем, қалай жағдайың? Баррум? Мына мақұлық баррум ба? Иә, бірақ абыржуға себеп жоқ. Аңызға қарағанда әлде қайда жақсы. Екеуміз қазір дос болғанбыз. Оның күшін басқару қиын ғой. Жоқ, жалған, бәрі дұрыс. Сөз берем, ол қауіпсіз, ол бар. Қалағанымызды ала аламыз, қолдан аламыз. Ей, баррум, Лилиге өте әдемі, үлкен гүл берші. Мырзамның қалауы маған берілген бұйрық. Жоқ, айтпағым, оны босат. Мырзамның қалауы... Айтпай-ақ қой, тек жаса. Қап. Майкл, не білдірдің? Біз бір-бірімізден ажырай алмаймыз. Сеніңше бұл күлкілі ме? Сөйтіп сауық кешімді бұзуды шештің бе, рас па? Жоқ, негізі керемет қылуға... Қазір өте мұқият болыңдар. Міне көзіңіз, капитан.
Оның сиқыры өте зиянды. Тілектеріңді кері қайтар. Оны кері қайтарудың жолын тапқаным үшін. Әне ол капитан. Бірақ айналасында адам көп. Оны ұстау қиын болады. Смей екеуміз амалын табармыз. Дайын болыңдар. Жаро, маған жасыл онтақ керек. Бір сөз айтушы болмаңдар. Кеттік, Смей. Бұлай жалға салмайды. Бір амалын жасайсың ба, жоқ па? Ал сен сөзімді қайталауыңды доғарсаңшы. Майкл, енді өзіңе ризасың ба? Қайдағы бір тілектеріңмен бәрінің астан кестеңін шығардың. Сақ бол деп айтпап едім. Сен жарадың, бұл жолы керемет іс атқардың, Майкл. Не істейтініңді білмейсің. Мерекемді бүлдірдің. Біздің өмірімізді бұздың. Бәрекелді, Майкл. Осы жолы бәрін бүлдірдің. Тоқтат! Мырзамның тілегі маған берілген бұйрық. Бірақ, не істеп қойдың? Иә, дұрыс. Бұл бақалшықты ұстамауым керек еді. Мырзам көңілсіз бе? Бару мырзасының сұрағанының бәрін орындайды. Саған ренжіп отырған жоқпын. Бірақ қараш, тілектердің бәрін бүлдірдің. Барум бақалшықты алған мырзаға бағынады. Алайда Барум күлгенді де ұнатады. Оның рас, бұл өте күлкілі. Сен нағыз доссың, Барум. Алайда, білесің бе, қазір тілек айтуды доғарып, бәрін өз орнына қайта қоюымыз Барум керек. кішкентай басшының қуанғанын қалайды. Ендеше, уақытты ары қарай жылжытудан бастауыңа болады. Басшымның тілегі... Және мұны тоқтатуға тиіссің. Тиіс. Қайда кетті? Майкл, мен мұндамын. Сөздерің рас. Барум енді бәрін бұрынғыдай өз орнына қояды. Және мен тілек айтуды доғарам. Барлығы үшін кешіріңдер. Мұның дұрыс, Майкл. Өзіңе тым қатал болма. Сені Барум секілді біреудің көмегімен ғана жақсылық жасайды деп ойламаймын. Барум барлығын өз орнына қойылғанын қала байла. Не болып жатыр? Оны көрдің бе? Майкл! Ұйықтататын дәрі оң нәтижесін берді. Тапсырма орындалды. Енді тездетіп кемеге қайтайық. Кері қайтыңдар! Нені күтіп тұрсың? Оларды тоқтат. Барум бақалшықтан ұзақ кете алмайды. Және бақалшық басшынан өзге адамға бағын алмайды. Ей, сен оның ойыңа алушы да болма. Жолымнан былай тұр, Шыбын ханым. Бақалшық менікі. Жоқ, бақалшық Майклдікі. Меніңше қателестіңдер. Кішкентай ханшайымдар. Бақалшық менікі. Дұрыс айттың, іске асты. Бақалшықты өзіме қайтару үшін иесін бірнеше шақырымға алыстаттым. Кеңесіңе рахмет. Дәл сол жерде тоқтаңдар, өңшең ақымақ қарақшылар. Тоқтаңдар дедім мен сендерге. Жолымыз ашық, шапшаң жүгірейік. Барум, баяғы бері айтылған тілектердің барлығын дереу кері қайтаруыңды бұйырамын. Сымбатты жүзім, таңғажайып. Не? Мұны қалай түсінеміз? Барум тілектерді кері қайтарған сияқты. Ерекше билікке қол жеткіздім. Бұрыннан бері көкейімде жүрген қол жетпес тілектерімнен бастағым келеді. Бізге Майклды қайтарғандарың дұрыс, әйтпесе азаптап қытықтайтын боламыз. Иә, жағдай мүлде өзгерген секілді. Тоқтаңдар, олар қиындық туғызбас. Тұтқынды көңілді жерге апарыңдар. Мен капитанға барайын. Кемеге барайық. Кемеге. Қане тездетіңдер. Не істейміз енді?
Питердің аяқ астынан жоғалуы барумен байланысты секілді. Біз Майклды қайтарып, бақалшықты беруге тиіспіз. Бірақ Питерде бәрі жақсы бола ма? Солай деп үміттенейік, балақай, үміттенейік. Сен? Қымбатты Питер, жаңа досыма сені осында әкелуін сұрадым. Мені сағындың ба? Асықпа, капитан. Менде баррумның күші бар. Тоқтаңдар, ашуымның бұрышы өздерге тиіп кетуін қаламайтын боларсыңдар. Міне дұрыс. Ал қазір ісім сенімен болады, Пен. Осы уақытқа дейін көрсеткен қорлықтарың үшін кек алуға бір емес, бірнеше жоспар дайындап қойдым. Сағымдар елінің аңызы. Болжам бойынша бір күні баррум қайтып келеді. Яғни, бақалшықты тапқан адам оны оятып, күшін иеленеді. Содан соң бүкіл сағымдар еліне үстемдік ете алады. Баррумның ерекше күшіне иеленетініме сенімді болдым. Ақыры сазайыңды беретін болдым, Пен. Осы уақытқа дейін көрсеткен қорлықтар үшін кек алуға мүмкіндік тауып, бірнеше жоспар дайындап қойдым. Қайда? Кішкентай мырза Майкл қайда кетті? Оған бола басыңды қатырмай-ақ қой. Енді сенің бастығың менмін. Тездетейік, Даган. Оны капитанның бөлмесіне апар. Қалғанымыз палуада боламыз. Олар бізге жақындап қалған шығар. Тездетіңдер. Бұдан әрі жүгіруге шамам жоқ. Күте алмаймыз. Сағым ағашына барып күш жинаңдар. Синтия екеуміз Майклды алып келеміз. Мақұл. Ал қымбатты Пен, ең әуелі менімен жекпе-жекке шығуға қалай қарайсың? Тамашалайтын көрермен жеткілікті. Армандама, қармақ қол. Қане барум, мені ұшыр. Көмектес! Менің сұрағаны бұл емес қой. Төменге түскім келеді. Төменге түскім келеді деймін. Осылай, капитан. Баррумның күшін басқару сен ойлағандай оңай емес. Капитанға қиын болды. Қыздар, сендер сағым ағашына барыңдар. Шыныңды айтшы, сен бұл әзіліңді қалай түсіндіресің? Барум айтылған тілектерді қияли әдіспен орындайтын секілді, капитан. Тілекті айтпас бұрын өте сақ болу керек. Жарайды онда. Ендеше барум. Менің де Питер секілді ұшу қабілетім болса деймін. Ай, ақымақ барум, не білдірдің? Менің қалауым бұл емес еді ғой. Енді түсінесіз бе, қазір Питер мүлде ұша алмайды. Сондықтан онда бар қабілет сізде де бар деген сөз. Негізінен тіпті жаман емес. Пен жерге түсті. Маған ұнады. Ей, барум, пышағын алып қойса тіпті жақсы болар еді. Барум, бұйырамын. Жолдастар, өмірімізде бір шама өзгерістер орын алды. Айтқанымдай, капитан адам сенгісіз күшке иеленді. Енді сағымдар елін мәңгі басқарамыз. Көңіл көтеріледі. Ол капитанның бөлмесінде. Жүгіріп кірейік. Оларға тосын сый жасаймыз. Өзіммен бірге түшкіретін ұнтақты тастамай алып жүрем. Ашуыма тиюдесің. Міне саған. Тылсым күшің болса да бәрібір ебедейсіз күйде қаласың, қармақ қол. Сеніңше бұл күлкілі екен ғой, Ұсқынсыз неме? Мына тілекті күлкілі етіп көр. Питерді жерге қадап тастағаныңды қалайым.
өтініп сұраймын, бұйрығынан бас тартуға дейсің. Барумды кешір. Барум бақалшықтың күшімен тығыз байланысқан. Ол бағынуға тиіс. Бұл жолы пен! Сазайыңды тартасың! Әскерлер шабуылға. Барум, түгел мүсінге айналдыр! Көрейік, мына ақмақтарды қалай жазаласам екен, а? Я, немен айналыспақ ойың бар енді. Ерекше күшке ие болдық. Бұдан бұлай қарақшы болудың еш қажеті жоқ. Енді біраздан бері қарақшылардың сән дүкенін ашуды армандап келем. Қайтер екенсің, Майкл! Майкл! Жаңа басшы өте жаман. О, жақсы болғанымды қалаймысың? Жарайды. Тек бір шартым бар. Бұйрығымды әзіл қалжыңсыз бұлжытпай орындайсың. Әйтпесе, Питер Пен мен оның достарын түгел жанартауға лақтыруыңды бұйырамын. Жарайды. Олай жасағанымды қаламайсың, солай емес пе? Біз бір-бірімізді түсінген секілдіміз. Енді сағымдар елін басып алуға аттанайық. Бірақ оны жасау керек. Сыңғыр, Уэндиге ескерт. Ал Сиена екеуміз Питерге көмектесеміз. Майкл! Ол оянбай жатыр. Менде түшкіртетін ұнтақ қалмады. Ал есікті ұзақ итеріп тұра алмаймын. Түшкіретін ұнтақ? Таптым! Апчу! Я, ол оянды. Не боп жатыр? Біз қайдамыз? Есік сынуға қалды. Қап! Жарайсың, Майкл. Менің мұрнымды ездіңдер. Оппа, бұл капитанға аламайтыны сөзсіз. Оларға көкесін танды. Уэнди! Не боп қалды? Қармақ қол бақалшықты алды. Соның күшімен Питерді тұтқындады. Ол сағымдар елін түгел басып алуды жоспарлауда. Оған бөгет болудың жолын табайық. Жылдам! Майкл, мына түріңмен бізге ілесе алмассың. Сағым ағашына бар да, балалармен бірге бол. Жә, қош, мен жақсымын. Саған тағы да қауіп төнгенін қаламаймын. Сыңғыр, оны сағым ағашына апар да бізге қосыл. Маған ештеңе жасауға болмайды. Доғар, Майкл, ол дұрыс айтады. Сен бүгін біраз қиындыққа тап болдың. Уақыт жоғалтпайық. Мақұл, Сыңғыр, кеттік ендеше. Әлі де барғым келеді. Міне жеттік. Қазір қайта кетем, бірақ еш қайда барушы болма. Ендеше тезірек орал. Тым жассың, шаршадың, кебедейсізсің, бәрінен жалықтым. Кім көмектесетінін білем. Қымбатты Питер, қарақшы капитанның сағымдар елін қалай басып алғанына куә болуға дайынсың ба? О, қармақол патша, біз мәңгі сізге бағынатын боламыз. Капитан, қиындық туды. Сөйлеуші болма, үндемей жеңісімді тамашала. Жарайды, келдім. Пек! Пек, маған көмектесші. Қармақ қол бақалшықты ұрлады. Барумның күшін достарыма зиян тигізу үшін қолдануда. Әкеме берген антымды бұзып қойдым. Неткен ақымақпын. Ант дейсің бе? Ол қандай ант? Саған бәрін айтайын. Бірақ көңіл көншітерлік жақсы оқиға емес. Бадабум. Бәрін жоймас бұрын Баррумды тоқтатуға тиіспіз. Бақалшықты беріп жібер, Пит.
Çok büyük evden. Büyük bayka. Sağımдар елін жоюға жол бермеймін барым. Тұрғындардың атынан мына бақалшықтың ішіне кіруді саған бұйырамын. Жоқ. Бұл сенің тағдырың. Кешіріңіз, әке. Тапсырманы орындадым, Пик. Қазір ұзақ уақытқа терең ұйқыға кетпекпін. Бақалшықты жан тәніңмен қорғауға тиіссің. Бұл жаман жандардың қолына түспегені жөн. Ешқашан. Сізге сөз берем, әке. Белім ай. Міне, бар оқиға осы. Бұл мәселені шеше алатын жалғыз жан ол екен. Ол демалып жатыр. Оны оятып, қолдан түк келмейтін ұлы бәрін қайта бүлдіргенін айтуға дәтім бармайды. Кейде адамдар маған да қолыңнан түк келмейді, ақмақтық жасайсың дейді. Қазір екеуміз оларға қолымыздан бәрі келетінін көрсетейік. Қане, әкеңді бірге алып келейік, Пик. Сиқырым осы жерге дейін ғана келеді. Ары қарай жаяу жүреміз. Байырғы тұрғындардың үңгірі мына жақта. Мау! Мен сағымдар елінің патшасымын. Мені көргенде ол қатты ашуланса қайтем. Мен қорқамын. Абыржа, Пит! дереу қаш! Hey sen! Benim dostum da çayda kaldı. Eğer oğuz sağsağının uçu değilse beni жақсылық Бәлі, неткен батыл едің? Енді саған тиескелі жатқанын көргенде мен тек Расымен, Пик, сен батырсың. Ал батырлар ешқашан ештеңеден қорықпайды. көп уақыт жоғалтты. Үңгір мына жақта. О, ұлы патша, біз сізге мәңгі қызмет жасауға сөз береміз. Қымбатты пен, сен бұған не дейсің? Жеңдің, қармақ қол. Мені жеңдің, сағымдар елін басып алдың. Тағы не керек жаныңа? Оның рас, одан басқа маған не керек еді? О, неткен ақмақ едім. Бәрінен маңыздысы, бәр нәрсені ұмытыппын. Әлгі сағым ағашын басып алуым керек. Балалар менің қызметшілерім болмай. Өнде, бірақ Майкл қайда? Сағым ағашына кетті. Мұнда жағдай қалай? Өзің көрсеңші. Енді ешқашан ас пісірмейміз. Одан бұлай киім жумаймыз. Капитан! Қап! Оларды мүлде ұмытып кетіппін. Қызық болғалы тұр. Барум! Меніңше оларды артта қалдырдық. Жан! Бұл не тағы? Тоқтаңдар! Құрыған жеріміз осы. Сыңғыр, маған перизат тозаңы керек. Тез! Бәрекелді сен? Я, білем. Бақалшыққа жақындай алу мүмкін болса, тура қармақ қолға қарай ұшып, оны ұрлап алар едім. Я, әрине.
Міне оның шешімі. Сен ақылды екенсің. Жылдан барып капитанды табайық. Мен не дедім? Мен келдім. Әке! Пик, не болып жатыр? Қиындықтар туды ма? Баррум қашып кетті. Не? Негізінде Пик, мұндай маңызды істі саған сеніп тапсырмауым керек еді. Қазір Баррумды қайта бақалшыққа салып, тұтқындауға тым кәрімін, оған әлім жетпейді. Пексіз ойлағаннан әлде қайда мықты. Сағымдар елінің жалғыз үміті сол ғана. Олай болса саған сиқырлы сөзді үйретуім керек, құлынам. Алыстан сезіп тұрмын. Толық жеңіс өте жақын. Дайынсыңдар ма? Мына жерден шыққан соң, дереу іске кіріс, сыңғыр. Бақалшықтың пайда болуын бұйырамын. Бұл менің құзырымдағы ең соңғы бақалшық болып табылады. Енді бәрі сенің қолыңда, алтыным. Бұл сенің тағдырың, Пик. Ұлы патша, қармақ қолға жол беріңдер. Ұлы патшам, біз сіздің аяғыңызға жығылуға келдік. Уэнди, бұл қайткенің? Кешір, Питер, бірақ капитанның күші тым мықты. Оған қарсы тұра алмаймыз. Біз қармақ қол патшаға бағынуымыз керек. Сен өмірімде кездестірген қырсыржан. Маған бағын бақпасаң, мұныңа сеніп қалады деп ойламайтын боларсың, солай ма? Баррум, сен... Тоқта, мен алдамағанымды дәлелдей алам. Джон, Синтия? Жіберіңдер мені. Сақында, мұна мұрт тосқынсызға басымды ешқашан емейм. Маған жақындайтын болса, оны тістеп алам. Мұна сен ашындықты мойындағысы келмейді. Оны тұтқындап, адалдығымызды дәлелдеу үшін келді. Ұлы патша, жібер Көрдің мені. бесімей мырза? Тілек айтпасам да олар өздері маған бағынып келеді. Патша болған жақсы екен, рас па, Питер? Капитан, бақалшық. Қап! Қап, бәлем сендерді ме, ақмақтар? Мені алдағандарың үшін жауап бересіңдер. Баррум, әлгі бақалшықты дереу төмен түсір. Қалайша, бәрі біткені ме? Жоқ! Баррум енді басқарылмайды. Баррум еркіндікте. Адал досым Баррум. Көмектесіңдер, пен жалынам, бір амалын жаса. Баррум, тыңда, бұлай ашуға беріліп мәселені шеше алмайсың. Ол түкке тұрмайды ғой. Зұлым капитан Баррум енді Майклды көрмейді деді. Ол жауап береді. Питер, кет ол жерден! Сыңғыр! Тырп етпей жат, капитан! Жоқ! Баррум, тоқта! Әттеген-ай! Жоқ! Питер, қане оған көрсет! Достарыма тиіспе! Мына бақалшықтың ішіне кіруіңді бұйырам. Баррум еркіндікте. Зұлым эльф. Баррум, жоқ, бұл мен. Майклмын, сенің досың. Майкл, жоқ. Майкл достым, Баррум қуанышты.
негізінен баруым жақсы мақұлық болып шықты. Әлбетте, ол бәрін өз орнына қойды. Тіпті қармақ қолды кемесіне жіберуге келісті. Ол секілді жомарт бола алмас едім. Мені төменге түсіріңдер! Меніңше бұл жағдайдан соң оған сабырға келу оңайға соқпас дейін да. Уақыт келді, Майкл. Бірақ неге? Қазір баруым жақсыға айналғандықтан оны бақалшыққа салудың қажеті жоқ. Кішкентай мырзам ренжімеуге тиіс. Барум Майклмен ғана көңіл көтерді. Бірақ қазір барумның кетуі керек. Міне, барумнан өзіңе естелік. Мен байырғы тұрғындардың атынан саған мына бақалшықтың ішіне кіруді бұйырамын. Бұл сенің тағдырың. Қош бол, кішкентай мырза. Тапсырманы орындадым. Барлығы үшін алғыс айтқым келеді. Сен болмасаң, мұны орындауға батылым жетпесін. Жоқ, саған рахмет деймін. Қолымнан келді алтыным, сені мақтан тұтам. Балам, жүре қойгенді үйге қайтайық. Лилидің туған күнін тойласақ қайтеді. Барум бәріміз үшін дайындады ғой, қараңдар. Майкл, саған айтарымыз бар. Бүгін таңғаларлық нәрселерді жасадың. Иә, бұдан былай ешқашан қолыңнан түк келмейді деп айтпаймыз. Рахмет. Әттеген-ай, баруымның гүлі не боп жатыр? Көріп тұрмысың? Ғажап! Сені ұмытпаймын. Ешқашан. Жақсы демал, достым. Сау бол! Қазақстан телерадио корпорациясының тапсырысы бойынша аударды бастаған Казмедиа Мобайл 2016 жыл.